Алимент қарыз емес, парыз, бірақ оны түсінбей жүрген жауапсыз әкелер әлі де жетерлік. Сондықтан да бұл әлі күнге дейін шешімін таппаған әлеуметтік мәселе. Бүгінде Ақтөбедегі алимент өндіру орталығындағы 14 жеке сот орындаушы 14 мың өндірушінің арызын қарап отыр. Нақтырақ айтсақ, 13979 іс бұл орталықтағы 14 сот орындаушының қарап отырғаны. Яғни бір маманның басына 1000 теңге келіп тұр. Бұл аз ба, көп пе, өзіңіз сараларсыз. Әлбетте, заңға жүгінсек, ата-ананың екеуі де кәмелетке толмаған балаларын бірдей бағып қағуға міндетті. Әйтсе де бауыр еті баласын тірі жетім етіп, жауапкершіліктен безіп жүргендер көп. Олардың 95% отбасындағы рөлі басым дейтін ер азаматтар. 2021 жылдың осындай кезеңімен салыстырғанда 17% көбірек. Сонымен қатар, оның ішінде орындалғаны 1479 атқарушылық өндіріс, проблемалық алименттер бойынша атқарушылық өндірістердің саны біршама азайды, былтырғы кезеңмен салыстырғанда 230-дан 228-ге дейін. Сонымен қатар, мерзімдік орындауда қазіргі таңда 12504 атқарушылық өндіріс бар. Алимент төлеуден безіп, талай құйтырқы әрекетке баратындар көп. Жұмысын жасырып, жалақысын төмен көрсету үшін жалған анықтамада жасап әкеледі. Атқарушылық өндірістерді орындау кезінде ең басты қиыншылықтардың бірі бұл борышкерлердің жұмыссыздығы. Яғни олар ресми өзінің жұмысын жасырат, болмаса азайтып көрсетеді, немесе жеке кәсіпкерлерден ең минималды көлемін көрсетіп, айлық табысының сондай анықтамалар алып келеді. Сот орындаушылары жұмыссызбын деп сылтау айтатындарға жұмыспен қамту орталығы арқылы тұрақты еңбек орнын ұсынып, берешегінен құтылуды талап етуге құқылы. Бұл үшін арнайы бос жұмыс орындар жәрмеңкесін ұйымдастырады. Жұмысқа орналастыру бойынша 2019 жылы Әділет министрлігі, Ақтөбе облысының әкімі және республикалық жеке сот орындаушылар палатасының арасында меморандумға қол қойылды. Осы меморандумға сәйкес Әділет департаменті, жаңағы өңірлік палата жеке сот орындаушылардың және жұмыспен қамту орталықтарымен бірге 90 сайын бос орындар жәрмеңкесін өткіземіз. Мысалы, 2021 жылы мұндай 5 жәрмеңке өткізілсе, 353 адам жұмысқа орналасты. 2022 жылдың бірінші жарты жылдығында да 2 жәрмеңке өткізіліп, 400-ге жуық борышкерлер жұмысқа орналасты. Ал мұндай ұсыныстан бас тартқандары әкімшілік жауапқа тартылады. Өткен жылы 611, биыл 361 борышкер жазаланды. 158-і айыппұл төлесе, 203-і қамауға алынды. Бұл бағыттағы жұмыстар бойынша Ақтөбе облысының әділет департаменті республикада алдыңғы орында тұр. Райгүлен Шыбай, Руслан Гельтаев, Ақтөбе телеарнасы.